Армысыздар, елордамыздың тыныш-тіршілігі Астана бағдарламасында. Алдағы 5 минутта көретіндеріңіз. Тәртіп сақшылары қоғамдық орындарда қоқыс тастағандарды жазалауға көшті. Көп ұзамай субұрқақтар іске қосылады. Енді жол сапасын шетелдіктер бақылайтын болады. Енді Астана кештері бұрынғыдан да жарық әрі көрікті. Осы және өзге де ақпараттар арнамыздан алыстамаңыздар. Биылдан бастап шетелдік компания қалада жүргізілетін жол құрылыс жұмыстарының сапасын бақылайтын болады. Сонымен қатар компания салынып жатқан нысандарда техникалық қадағалауды жүзеге асыратын барлық ұйымдарда, асфальт, бетон зауыттарда, құрылыс кәсіпорындарына ревизия жүргізеді. Компания елорданың климатының талаптарына сәйкес болатын асфальт, бетонның жоғарғы қабатының құрамын іріктеу бойынша бірнеше балам әзірлейді. Соның ішінде асфальт, бетонға қажетті материалдарды өндірушілерді анықтайды. Компания сапаны бақылау жөніндегі зертхана ашпақ ниетте. Тазалық сақтауға сана емес, қатал шара қажет пе? Осы сұраққа біздің тілшілер жауап іздеп көрген еді. Пісте қабығын, темекі қалдығын, сусынның бос ыдысын қоғамдық орындарға тастап, кейін ашық сот отырысында ұялғандар көп. Неге бұндай қадамға бардыңыз деген судья сұрағына қоқыс жәшігіне баруға ерінгендерін жасырмады олар. Кәмілет жасына толмағандар үшін ата-аналарына жауап беруге тура келді. Ал ақылы толып, азамат санатына қосылғандар болса, айыппұл төлеп, төлей алмағандары қамауға алынды. Осының бәрі қарапайым тазалық сақтамағандарының салдары. Этика білмейді дей алмайсың, бірақ үйді істемейтін қылықтар түзденеге тәртіп бұздырып, ұятқа қалдырады. Ұсақ бұза қылық бойынша 1295 әкімшілік іс сотқа жолданып, барлығы сотпен қаралды. Сот шешімі бойынша 192 азамат 10 күнге дейін әкімшілік қамауға алынып, сонымен қатар 1100 деп жоғары айыппұл салынды. Қай қаланың тұрғыны болсаңыз да, қоғамдық орындарда тазалық бұзуға жол бермеңіз. Бұл орайда біз өзгені түзеттеуден аулақпыз. Игі істер, түзу ойлар өзімізден басталуы тиіс. Қала тазалығы кәсіпорын қызметкерлерінің құзырында ғана емес, әрбіріміз міндетіміз деген судья құқық бұзушыларға кеңес те берді. Жеңіл-желпі жаза да берді. Айыпталушылар сол сәтте ойланбай қоқыс тастағанымен, істеген ісіне жауап берерде қатты ойланды. Бірақ келесі жолы қайталамауға уәде бергендер болмады. Іштей өкінетіндер белгілі. Аталмыш шараға болашақ заңгерлер де қатысты. Оқудағы теорияны көздерімен көрді, ал құқық қорғаушылар өзгенің қателігі біреуге сабақ болуы тиіс дегенді алға тартты. Негізі жастарға күн сайын, мысалы, школдарында, институттарында, колледждарында негізі осындай лекция өткіземіз. Сол кезде лекция жүрген кезде сол түсіндіріп айтамыз. Осындай бұлшылық істеуге болмайды. Енді болады, енді арасында түскен кішкентай кәмелетке толмаған балалар, сол енді осында әкешімен бірге осында сотқа шақырып қаралған. Экспо халықаралық көрмесін халықаралық экономикалық олимпиада десек те артық емес. Еліміз дүбірлі доданы өткізуге мүмкіндікті жеңіп алғаннан бері бас қаламызда қызу дайындық басталды. Осыған дейінгі бағдарламамызда айтқанымызда экономикалық жетістіктерді жетілдіруге тиісті шаралар атқарылып жатыр. Ал бүгін біз фотоэлектрлік шамдар туралы айтпақпыз. Аталмыш қондырғылар қала көшелеріне, автобус аялдамаларына, бау-бақшаларға айрықша жарық береді. Өздеріңіз байқап жүрген болсаңыз, біршама жерге орнатылып үлгерді. Көшелер бұрынғыдан да жарық, оны әсіресе қала қонақ бірінші байқайды. Елорда кеше күндізден де жарық дейтіндері содан болса керек. Қазір қала басшылығы елордамыздың инфрақұрылымын жасыл технологиялармен айшықтауға қатысты келіссөздер жүргізіп, жүйелі жоспар құруда. Күн жолында, тіршілік жанданда, бұл орайда қала көшелеріне, саябақтарға сән беретін субұрқақтар туралы айтпау мүмкін емес. Қысқа үзілістен соң Астанадағы ән салатын туристер тамсынатын субұрқақтар іске қосылады. Жөндеу жұмыстары абаттандыру аяқталып та қалды. Салқын самалмен әр тамшы беттен сүйіп, шаршағаныңды ұмыттырып, көңіліне бір шаттық сыйлайтын, көлік түтінінен ластанатын ауаны тазартатын фонтандар көпшіліктің қуанышы. Саябақтарда демалатын жастар да, қарттар да бұл күнді асыға күтеді. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Ұсыныс тілектеріңізді әлеуметтік желілерде күтеміз. Әр күніміз жағымды жаңалықтар жаршысы болсын. Амандықпен жүздескенше.